Оңтүстік Қазақстан облыстық кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығынан шу шықты. Орталықта балаларды ұрып-соғу, қорлау фактілері бойынша қылмыстық іс қозғалған. Бұған мекеменің екі бірдей тәрбиеленушісінің YouTube-қа салған бейнематериалы себеп болыпты. Онда жасөспірімдер өздерін ересектердің қалай қорлайтынын баяндаған. Я хочу рассказать про Дидару, как она издевалась над девочками грубо, их била, когда плохо пол подметешь, языками заставляла собирать мусор, пол обрезать. Қоқыстау ұзымен жинауға мәжбүрлеу бұл екі қыз баланың айтқан әңгімесінің ең жөнді дүзуі. Қалған болған жайттарды тіпті айтуға ауызы бармайды. Олар өздерінің ересек тәрбиеленушілердің көрсеткен өзге де қорлықтарын тәрпіштеп баяндайды. Бұл материал әлеуметтік желіге шыққан соң прокуратура қылмыстық іс қозғаған. Бүгін таңда тексеру қорытындысымен еңбекші аудандық ішкі істер бөлімімен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 107-ші бабымен қылмыстық іс қозғалды. Тексеру барысында толық мән-жайлар анықталатын болады және барлық тиісті кінәлі адамдарға соның ішінде лауазым иелеріне тиісті процессуалдық шешім қабылданатын болады. Бұл шу шығарған роликтің авторы сол орталықтың тәрбиешісі Роза Байсариева. Ол бұл әрекет арқылы балалардың өміріне прокуратура мен өзге де құзырлы органдардың көңіл аударғанын қалапты. Мұндай жағдайдың орын алуына қадағалаушы орындарда кінәлі дейді ол. А почему они не проверяют? Балалар зиян шегіп отыр. Олардың жағдайын неге біліп тексеріп тұрмайды? Мен осында қанша жыл жұмыс істедім, бірде бір тексеру көргенім жоқ. Неге балалар зардап шегу керек? Мен осын түсінбеймін. Осыны ақырына дейін жеткізгім келеді. Өзім балаларды тыңдап тексердім. Олар өтірік айтпайды. Бейімде орталығына қатысы тағы бір шулы материал әлеуметтік желіні жарып жүре жаздады. Бұл жолы бұрынғы тәрбиеленушінің анасы шағымданған. 34 жастағы Карима Тастанова эпилепсиямен ауыратын сырқатылымды орталық қызметкерлері ұрып соқты деп отыр. Шамасы келетін кім бар? Жан айқайымды түсінетін жан бар ма? Кімге барамын? Баламды жасырын түрде алып кеткенім рас. Эпилепсиямен ауыратын баламды заңсыз түрде сол жерде ұстап отырды. Істемем қоштан, қошқылан деді. Істемем деді. Жұмайында жұмақ қой деді. Істемесін не бар деді. Қошты, аям белім ауырып көтті, аям ауырып көтті деді. Істейсін, шыдасаң істейсін деді. Істемен деді. Жоқ деді. Тептен, қатырғы текпен қанаған. Бұл оқиғадан соң 10 жасар Дінмұхамедке екі бірдей ота жасалып, бір ай бойы ауруханада жатыпты. Кешеден бері орталықта кешенді тексеру жұмыстары басталды. Қазір мұнда прокурорлар, тергеушілер мен психологтар жұмыс жасап жатыр. Бақыт Рахметова, Ирина Абрамова, Аманжол Айтмағанбетов, 7-ші арна, Шымкент.